Қазақстан әлем кубогын екінші рет қабылдап жатқан Орталық Азиядағы алғашқы мемлекет. Бұған дейін алтын трофей 2010 жылы жеткізілген болатын. Кубокты Алматы қаласы әкімдігінің өкілдері, Қазақстан футбол федерациясы және бірнеше бақ өкілдері салтанатты түрде қарсы алды. Жаһандық жарыстың бас жүлдесін қазақстандықтарға таныстыру әлем және Еуропа чемпионы 20-шы ғасырдың үздік футболшысы Кристиан Карамбеоға бұйырыпты. Әлемдік турне бойынша Алматы 9-шы қала. Бұл тек бастамасы. Әлі алда 120-дан астам қала бар. Жазда өтетін әлем чемпионаты адамдардың футболға деген қызығушылықтарын артырады деп ойлаймын. Готовы? Окей. Открываем. Әлем чемпионаттарының алдында өткізілетін дәстүрлі тур 9-шы қыркүйекте Мәскеудегі Лужники стадионында басталды. Бұл трофей біздің елге Пәкістаннан келіп өз сапарын Қырғызстанда жалғастырады. Өкініштісі, Ресейге біздің аяқ топшылар бармайды. Алайда Қазақстан футбол сүйер қауымы әлем кубогының Алматыға жеткізілгеніне қуанышты. Швайнштайгерлер көтерген кубокты өз көзімізбен көру, онымен суретке түсу біз үшін бір өте қуаныш. Алматыға келгенде қуаныштымыз, әлем кубогының әрине, келесі жылы Бразилиян чемпион болғанын қалаймыз, сол үшін көп фотоға түскіміз келіп отыр. Осы чемпионат мейрам кубын көргенге өте қатты қуаныштымын. Енді қазір фотоға түсуге асығып тұрмыз. Өте қуаныштымын. Осындай кубокты, кубок әлемін бірінші рет көріп тұрмын. Қуаныштымын. Попасть на кубок мира – это невероятно круто. Кто хочет попасть на кубок мира? Ты хочешь попасть? Ну да. Жалпы кубоктың салмағы 6 килограммнан асады. Әлем чемпионатының бас жүлдесі 50-ден аса мемлекетті, 120-ға жуық қаланы аралайды. Соңында Ресейге дүбірлі доданың финалы болатын стадионға жеткізіледі. Өмір Әнуарбек, Рашид Якубов, Алматы телеарнасы.